Құрметті ән сүйер қауым, Жамбыл облысы әкімдігінің қолдауымен Тараз қаласында 27 қараша сағат 18:00-де қазақ даласын әндермен тербеткен Қазақстанның халық әртісі, композитор Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдығына арналған «Шәмші ғұмыры» атты кеш өтеді. Кеште Асқар Тоқпанов атындағы облыстық қазақ драма театры мен Кенен Әзірбаев атындағы облыстық филармония әртістері, сонымен қатар елімізге танымал эстрада жұлдыздары өнер көрсетеді. Кешті әлеуметтік желілердегі облыс әкімдігінің мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасының Facebook, Instagram парақшаларынан тамашалай аласыздар.